Президент биылғы жолдауында еліміздегі жол сапасының сын көтермейтін жеткізді. Сондықтан тез арада осы салада құрылысты ширата түсу керек. 2029 жылға дейін 4000 шақырымнан астам жолға күрделі жөндеу жүргізіледі. Депутаттар да жол салу жұмысын назарда ұстамақ. Бүгін күні Ақтөбе қаласының тұрғындарының, аудан әкімдерінің, қала әкімінің есептеріне қатысып жатыр. Сол кездегі маңызды сұрақтардың бірі ол жол. Жолдың сапасы, бүгінгі жолдың жағдайы. Міне осы проблеманы президент өзінің жолдауында нақты айтты. Бұл саланы жемқорлық басып кеткен деп айтты. Біз депутаттар ретінде ол жұмыстардың сапасына әрине бақылауда болатын болады. Бұл президенттің жолдауы бізге бұл бағытта бір импульс береді деп ойлаймын. Және жолдың сапасы тиісті лабораториялар арқылы дәлелденіп, ол іс жүзінде ол сапа көрінуі тиіс.